Армысыздар, отандастар, қандастар, бауырлар, жалпы ата жұрттың нағыз бұрынғы көне мүшелері бүгін Астана қаласына келіп, барша халықпенен жүздесуін бастады. Осы орайда жалпы таныстыра кетейік, шеттен таныстырайық. Зағыпар Оралбек, Шежімбек Сейтмұхаммед, Нұрғали, Сәби Нұрғали. Мен Меллатхан Айтқали. Қош жігіт Қалман, Мақсұтхан Бекзат, Бияш Серікжан, Шаймұран Дәулетбек, Төлеухан Әбілхайыр, Ниязбек Тілек, Әліш Күлжан, Рақыжан Ғалым, Қабдулмұрат Саммат. Жалпы мүшелердің атын айта кетейік. Сонымен бірге жалпы елордамыз Астана қаласының төңірегіндегі елді мекендердің барлығына хабарлаған едік. Жалпы лагерьде жатып шыққандар және де Қытайда туыстары қамалып отырғандар келіп арыз беретін адамдардың саны хабарласып айтқанда бүгінгі келген адамның саны аз болды. Осы туралы жалпымыз орталық Қазақстан және елорда көлеміменен шығыс Қазақстан өңірін салыстырмалы түрде біраз талқылап айта кетейік. Біз не себепті осы енді біраз өңірлерді аралап барлық жерден арыз жиып келесіздер. Осы орайда бүгінгі бірінші күні адамның сәл аздау болуына байланысты сіздер қандай көзқарастарыңыз талқылап айта кетесіздер? Бұл жақсылықтың нышаны ма әлде жамандықтың нышаны ма? Мәлімдегенде арыздың азаюы тұтқындалған қазақтың азаюына тура пропорционал сияқты. Бірақ мәлімденгенде ұқсас, біз осы бір аптаның алдында ғана Алматы облысы Үштөбе қаласына барып арыз жидық. Бір күнде бізге 60 шақты адам келіп арызданды. Құрттай ғана бір аудан Үштөбе. Ал келесі күні 40-қа таяу адам арыз берді, жалпы 100-ге жуық арызды қабылдап, біз 3 күн ішінде 100-ге жуық арызды қабылдап, орта есеппен күніне 30 адамның шағымын қабылдап Алматыға қайттық. Талдықорған тек қана осы Талдықорған қаласы және Үштөбе қаласы. Ауданның аты қалай? Қаратал ауданы. Алматы облысы Қаратал ауданы. Біз соның басқа жерлеріне бармай, сол Үштөбе қаласының өзінде болдық. Сонда осындай арыз. Ертесі Талдықорған қаласында болдық. Сонда 100-ге жуық арыз қабылдадық. Енді бұдан бұрын біз Өскеменге Зайсанға барып жүргенде де ол арызданушы адамдар қыруар болатын. Енді бүгін біз міне күні бұрын мәлімдеп Астанаға келдік. Бүгін міне 10-ға жетпейтін адам арызданды. Бұл Қытайдан келген қандастар ең көп қалалардың бірі осы Астана қаласы. Маңында Қарағанды тұр. Қарағандының жайлауларында Қытайдан келген қазақ көп. Мына жақта Көкшетау тұр. Мына Қарағандының Астананың ілгерісіндегі Қоянды дейтін ауылда мен білгенде 6000 отбасы бар деп естейтінбіз. Ал енді осының бәрін қаланың ішіндегілерді есептегенде осындай ірі мегаполис қаладан Қытайда туыстары қамалған, тұтқындалған, туысының өлтірісін білмей отырған, немесе жерге, жер дауына, мал мүлік дауына қатысты шағым бермей отыру мүмкін бе? Бұл не себепті? Неге Құрттай ғана Үштөбе қаласынан бір күнде 60-тан артық арыз түседі? Ал неге Астана қаласынан 10-ға жуық арыз түседі бір күнде? Біз күні бұрын хабарланбады десек, хабарлап қойдық. Сонда бұл мәлімденгенден жақсылықтың белгісі деп қуануға бола ма, жоқ ерте ма? Қытайда шынында концлагерлер аяқтады ма? Шынында арызданатын қазақ қалмай, ол жерде туыс туғанның бәрі түрмеден босап шықты ма? Жоқ, шынында қазақтардың мал мүлкі жер суына тиіспей, үкімет тиісті төлемін төлеп, немесе кезінде конфискелеп алып алған, қоршап алған, пайдалануына ендігәр пайдаланбайсың деп тыйым салған жайлауларын қайтарып берді ма? Көктеу қатай түзеулерін. Жоқ, Астанада әлде басқа да себеп факторлар бар ма? Осы туралы Астананың ежелден тұрғыны Бекзат Мақсұтханұлына сөз береді. Армысыздар ағайын, жаңа Серікжан айтып кеткендей, егерде шынымен де Қытайдағы концлагерлер жабылып, онда біздің қандастарымыздың барлығы азаттыққа шыққан болса, әрине біз қуанар едік. Бірақ өкінішке орай олай емес. Қытайда концлагерлер әлі жабылған жоқ, әлі жалғасты жұмыс деп жатыр. Тіпті басым көп санды әлі де жерасты түрмелерінде
жатыр, азапталып жатыр. Тіпті кейбіреуі өліп те кеткен болуы мүмкін, біз доссыз. Ал енді мен не үшін осынша сенімді айтып отырмын, концлагерлер жабылған жоқ деп. Осы жақында менің бір танысым келді Қытайдан. Қазір Қытайлар концлагердің формасын өзгерткен. Кейбір жерде 45 күн, кейбір жерде 1 айлық концлагер бұрынғыдай ұстап әкетпейді, бірақ полиция шақырады. Шақырғанда сен осында неге барасың, үйренуге барасың дейді. Телефонда әдеппен айтады, бірақ бармаған адам қатаң жазаланады, сондықтан қорыққаннан өздері барады. Және де ал телефонмен айтқан кезінде үйренесің, қытай тілін үйренесің, өнер үйренесің деп айтылады, бірақ барған соң олай емес. Барған соң ол жерде бәрібір сол бұрынғы концлагер сияқты азап, және де оларға белгісіз оқулдарыны қабылдауға, күшпен қабылдауға мәжбүр етеді. Осы концлагерлер әлі де жалғасып жатыр. Бұл өте осы маған бір ай, осы информация келгеніне бір ай болған жоқ. Соған негізделіп айта аламын, Қытайдың концлагерлері жабылған жоқ, тек қана кішкене формасын өзгертті. Ал бұрынғы концлагерлердегі адамдар жер астындағы зындандарға кетті. Енді жаңа адамдарды солай формасы кішкене өзгерген концлагерлерге әлі де тоғытып жатыр. Бұндағы себеп сол мына өзіміздің қандастарымыздың және түріктекті ұлттардың қалай болғанда да 45 күн ішінде немесе бір ай ішінде олардың денсаулығын құртып үлгеру, олардың көбею қабілетін жойып үлгеру негізгі мақсаты сол болып тұр. Алдауке, не айтасыз? Мен енді, менің атым Дәулетжан Шайымұран, Дәулетбек емес. Көп адам шатысып жатады. Мен енді осы мәселеде менің айтайын дегенім мына үгіт мәселесі. Әсіресе осы Нұрсұлтан төңірегіндегі Ақмола, Қарағанды облысы, орталық Қазақстан және Павлодар осы облыстарға қоныстанған қандас туыстардың саны біршама мол. Әсіресе осы жақын, елордаға жақын маңайда өте көп деуге болады. Бұлардан ешқандай барлығы Қытайдан зәбір көрмеді, жаңа құқықтары тапталмады деп айта алмаймыз. Оның дәлелі осы Астанадан аз болмаған адамдар Алматыға барып арыздарын берді. Сонымен қатар осы соңғы кездері мына атажұрттың байланыс телефондарын шығарғаннан кейін көп санды адамдар байланысқа шығады. Бізде осындай бір туысымыз бар еді, сабақтасымыз бар еді, ауылдасымыз бар еді, жақын туысымыз бар еді, соған арыз берейік деп едік, сотталып кетіп еді. Бірақ сотталған қағаздары жоқ, көшіп келген туыс туғандары жоқ. Бұны қалай арыздансақ болады деген сұрақтар келіп туындайды. Кейбіреулеріне өздері ағайын туыстарын салып арқалы арыз беріп жатқандар бар. Енді осы негізде келгенде осы мына үгіт насихаттың толық жаны жеріне жетпегендіктен кейбір адамдар ойбай пәле болады, туысымызға зиянымыз тиеді, әлі де байқап көрейік, мынау енді былай айтқанда әзір босатылды, қоя берді дегенде осындай өсектер қоғамдық ортадағы мына кейбір адамдардың ықпалыменен жарыққа шықпай отырған жағдай өте күшті деуге болады. Әсіресе мына Қоянды Қосшыда Қытайдан келген қандас туыстардың шоғырлы қоныстанған жерлері бар. Сондықтан енді менің ойым бұлар әлі өздерінің жеке мүдесін, жеке бас мүдесін күйттеп өзінің сол арызданғандардың ішінде ешқандай бір адамның туыс туғандары зардап шеккен жоқ. Керек десе Қытай жағынан қысым көрілген жоқ және Қазақстаннан да. Керісінше сол арыз берген өзін ашыққа шығарып сол туыстарының құқығын қорған адамдардың барлығының толық мүддесі қорғалып отыр. Арыз бергендерден ешкіміз зиян тартып отырған жоқ. Осыны толық көздері жетіп әлі идеалық жақтан әлі олардың көзі жеткен жоқ. Осыны жақсы түсіндіру керек, жақсы үгіт алып бару керек деп ойлаймын. Осы мен айтамын. Үгіт насихаттың жеткіліксіздігі деп отырсыз ғой, демек солай. Осындай жерлерде мысалы той томалақтарда, өлім жітімде, кейбір соғым басында, бас қосуларда шай деген бір үлкен бас қосулар болады біздің Қытайдан келіп жатқандар. Осыларда
көбінесе кейбір адамдардың мына өздерінің жеке мүдесі алып жатқан еңбек ақысына байланысты, кейбір істеп отырған саудасына байланысты кейбір ағайын туыстардың ол жақта тартылып жатқан зияндарын айтпау арқылы өзінің кейбір мүдесіне тақап, менің осы сол саудама, сол жақтағы жұмысыма кедергі істейді деген кері үгіттердің нәтижесінде осыған барды деп ойлаймын мен. Яғни олар Қытайдан пайда тауып отырған адамдар ғой. Солай. Сол Қытайдан пайда тауып отырған адамдар Қытайда зардап шегіп отырғандардың аузын жауып отыр. Дұрыс. Сіз қалай дейсіз? Мен мекеңе сұрақ қойғым келіп отыр. Жаңа тәукен бұл жердегі үгіт насихаттың әлсіздігі ма деді. Енді неше жылдан бері осы жердегі жалпы үгіт насихатқа мекеңдер жауапты. Жалпы Астанаға жауапты мекең. Сол үшін мекен, сіз не дейсіз бұған? Енді мен мына бір екі түйінді мәселені айтқым келеді. Бұл үгіт насихат арасында біз тәуелсіз Қазақстанға келген әрбір қазақ үгіт насихат жасау керек еді. Тәуелсіз Қазақстанға келген әрбір зиялы қауым болған, бизнесмен болған, ауқатты болған, ел ішінде ел ағасы болған адамдардың барлығы осы үгіт насихат жасау керек еді. Бұл жерде олай емес. Тойда той басқаратын адамдар бүкін елді басқарғанды ұқсап, сыртымнан ел таң қалса екен деп жүрген 45 пенен 55 60 жасқа келген біраз адамдар Қытайда қалыптасқан өзінің деңгейі бойынша ештеңе Қытайда болып жатқан жоқ. Біз осы жерде мына мемлекетте тыныш бейбіт өмір сүріп жатырмыз, осы секілді айтпаңдар деген сияқты. Және осы секілді айтып отырған адамдар бұлар тентек, телі, ана басқа бір жоқ нәрсені ойып шығарды деген сияқты үгіт насихаттар жүргізді. Жалпы халықты тәуелсіз Қазақстанда жасап жатқан бір азамат ретінде танытуды үгіт насихат жүргізбейді. Той томалақта той басқарып, сөз сөйлеп, табақ тартып, жіліктерді бөліп елдің алдына қойған ең үлкен олдың бір одан ары қарай аспау керек. Жаңағы бұрынғы кезде мына мәдениет төңкерісінен кейінгі біраз бір қалыптасқан бір түсінік болды ғой. Алдына 60 қойын айдап қойын бағып жүрсе болды, ата жолын қуған деген сол деп бір үйреткізді. Ары қарай ұмтылтпады. Енді тәуелсіз Қазақстан елде келген кезде өзін еркін сезініп, біз тәуелсіз Қазақстанға не қосамыз, ертең ұрпағымыздың алдында біз парызымызды, міндетімізді атқаруымыз керек еді деп ойлайтын адамдарды той томалақта, өлім жітімде, қонақта, нәзірде ол туралы насихатты қойып, күнделікті сол ауылдың көлемін аспайтын әңгіменің көлемінде ұстап отыр. Ал олардың аузына қараған қара халық, бұлар енді сол саясатты араласпау керек, өте былай аналардың ойы бойынша басқа бір шындықты айтса шұқарлық деп ойлайтын қара халық, өзінің туыс туғаны Қытайда зардап шегіп жатса да оны ашық айта алмайтын күйге түсіп бара жатыр деп ойлаймын. Енді бірі мына зиялы қауым өкілдері деп айтатын анда мұнда дәріс беріп немесе анда мұнда өздерінің мектеп ашып бірдеңе жұмысын істеп жүргендердің барлығы Астана көлемінде, әсіресе менің білуімше, мен біраз зерттеп көрдім, түгел Қытайдың ықпалына ұшырағандар. Қытайдың идеологиясына әбден малынып, өздері сол идеологияны ғана дәріптеп, оларға қарай бір аттап былай еркіндікке былай шығу қазақтың мына бұрынғы неден құтылуына жұмыс жасамайды. Өзінің тек қана бас пайдасын, сол отырған жерін, айлығын, табысын, жаңа бизнесін сол деңгейде ғана ойлайтын болып тұр. Менің ойымша солай деп ойлаймын. Сіздер ше қалай? Менше осы жағдайдың Астана төңірегінде Қытайдан келген, Шығыс Түркістаннан келген қазақтардың арызданушылардың аз болуының себебі бірнеше себептері бар. Бұның әлеуметтік себептері бар, экономикалық себептері бар және саяси себептері бар. Әлеуметтік себептеріне келсек, әлеуметтік себептерін айтқанда осы Астана маңында орналасқан Шығыс Түркістандық қазақтар мен Алматы облысында және Шығыс Қазақстан облысында орналасқан қазақтардың әлеуметтік жағдайлары бөлек. Шығыс Қазақстан және Алматы облысында орналасқан қазақтар көбінде ауыл шаруашылықпен айналысатын қазақтар. Және бұлардың Шығыс Түркістанда Қытайдан зардап шегіп жатқан туыстарына олардың жағдайын жеңілдету үшін және оларды құтқару үшін атажұрттан басқа шағымданатын
басқа бір мекеме жоқ, басқа бір шаралар жоқ. Ал Астана маңында орналасқан Шығыс Түркістаннан келген қазақтардың әлеуметтік жағдайы жақсы, Қытаймен байланыстары бар, бизнестері бар. Бұлардың көбісі Қытайдың үлкен қалаларында оқыған, Бейжіңде, Шанхайда, Гуанчжоуде, Нанжинде оқыған қазақтар, қытайша оқыған қазақтар. Және бұлар Қытайдың болмысы бұларда өте басым. Бұларға қазақтың болмысынан гөрі Қытайдың болмысы керек болып тұр. Сосын экономикалық себептерге келсек, осы Алматы облысы, Астана маңында орналасқан қазақтар, Шығыс Түркістан қазақтар, бұлар Қытай компанияларымен және Қытаймен тығыз бизнес байланыстары орналастырған. Бұлар сол байланыстарының үзілуінен және ақшалай шығындалудан, бизнестерін жоғалтудан қорқады. Осы Алматы облысы және Шығыс Қазақстан облысында орналасқан қазақтар, енді олар айтқа кеде мал шаруашылығымен айналысады, олардың Қытаймен аса бір экономикалық байланыстары жоқ, бизнес байланыстары жоқ. Сондықтан олардың жоғалтатын ешқандай нәрсесі жоқ. Сондықтан бұлар ата жұртқа жүгінеді. Жарайды. Осы жерде мен біраз нәрсе қоса кетейін. Жалпы мен Қалман мырзаның айтқанына қосыламын. Дегенмен, Ғалеке, бұл жалпы қазақтың тағдырына, қазақтың мүддесіне, егер экономикалық жағдай, саяси әлеуметтік жағдай әсер ететін болса, онда біздің ұлттық мәселе жолда қалып қояды деген сөз. Жалпы қазақтың руханияты, қазақтың жан дүниесі рухы оянатын болса, негізі ойын ар жағынан ойлайтын болсақ, біз Көкөдайдан бергі 200 жылда осы Қытай тарапынан, Қытай империясы тарапынан сол 200 жыл бойы зарлы заман Қытай қазақтарының басынан ажыраған жоқ. Бүгінге дейін тура 200 жыл. Ал енді осы 200 жылдық қасіретті бүгінгі экономикалық жағдайға, бүгінгі саяси жағдайға, бүгінгі әлеуметтік жағдайға қарай мұту, ол біздің қазақтың санасының, ой өрісінің, қазақтық ұлттық қасиетінің, менталитетінің төмендігін көрсетеді меніңше. Бұл оянбау деген сөз. Ал енді біздің қарап отырсаңыз, Қытайдан келген, Шығыс Түркістаннан келген, жалпы Астананың төңірегіне орналасқан қазақтардың көбісі шынымен оқыған, тоқығандар. Сосын Қытайда жаңағы ең қысқасы мектепте жұмыс істеп, басқа жоғарғы орындарға дейін Қытайда жұмыс істеп, әрі сол жақтан пенсия алып отырған, сол жақтан саудасын істеп отырған адамдар. Біздің ең оянады деген, ұлтын жоқтайды деген, халықтың сол жақта туысқандарының мұң мұқтажын солар араша түседі деген аға буын немесе оқыған зиялы қауым мына жағдайда отырса, онда өкінішті. Онда демек біз ұлттық руханиятымыздың экономикаға, саяси жағдайға байланысты, әлеуметтік жағдайға байланысты, соған байланып, сол жаңағы қаққан қасықтың төңірегінен аспайды деген сөз. Ал егер осы бетке кетсек не болады? Егер біз осы әлеуметтік жағдайдан, саяси жағдайдан, экономикалық жағдайдан аспай қалсақ не болады? Қазақтың тағдыры біздің мәңгілік ел. Қазіргі әлемнің алдында ұстап отырған мәңгілік ел бағдарламасы, мәңгілік қазақ ел қандай жағдайда қалуы мүмкін мәселе? Дүниедегі әрбір қазақтың мұң мұқтажы шешілмей, қазақтың болашақтағы мақсаты орындалмау екіталай. Сондықтан барлық күллі қазақ, зиялы қазақ, кедей қазақ, бай қазақ демей, ортақ қазақтық мүде. Тек қана бірақ мүдеміз бар біздің. Тек қазақтың мүдесі, қазақтың руханияты, қазақтың болашағы. Осы орайда
қазір біздің қазақтың біреулер айтатын шығар, мәдениеті төмендеп кеткендіктен не болмаса экономика жақтан басқалардан қалып қойғандықтан осылай бір азапқа түсіп жатқан қазаққа екінші қазақтың бас ауырмайтыны, бәрі анадан мынадан деп түрлі себеп айтамыз ғой. Меніңше одан емес. Мен ойлаймын, қазақ осы бодан болғалы кісілігінен айырылып қалды. Қазақта бір кісілік деген сөз бар ғой. Кісілік деген айырылып қалды. Бұл баяғы біз кімнен кембіз, біз қазақтар басқа ұлттардан артық болмасақ та теңбіз деген бір сана болу керек еді. Өйткені барлығымызды да жаратушы жаратты. Біреуден артық емеспіз, бірақ ешкімнен кем емеспіз. Сонымен бір осыған тікелей қатысты болмағанмен бір естігенімді айтып кетейін. Айыпқа бұрмаңдар, енді тікелей қатысты емес, бірақ осыдан бір 20 жылдай бұрын мен бір оқығаным бар. Италияда болған жағдай. Италияда бір Камила деген қыз, 17-18 жастағы қыз ауырып біраз уақыт ауырады ол. Ауырып сосын емделіп больницада комаға кетіп қалады. Комаға кетіп қалады, бір күн күтеді, екі күн күтеді, үш күн күтеді, бір ай күтеді, екі ай күтеді. Сөйтіп жүріп ана 17 жыл жатады комада. Больницада жатыр. Сол 17 жыл болған, өзі 17-18 жастағы қыз 35-36-34-35 келеді ғой. Сонымен бір күні дәрігерлер бас қосып жиналса, не істейміз енді? Осылай қаншама шығын болып жатыр деді. Енді осылай етеміз бе, әкесімен сөйлесейік, бұны енді бір жайлы ету керек деп. Әкесін шақырып, әкесін айтады, сосын әкесі де күдерін үзген ғой енді. Соны жақсы дейді, яғни дәрігерлердің ұсынысы оны вакцина қойып, ары қарай аттандыру. Енді әкесі келіседі, сосын енді бірақ сол больницада емес, қаланың басқа шетіндегі бір больницаға бір жерге апарып, жедел жәрдем сияқты машинамен апарып, сол жерде оған вакцинаны қою керек екен. Бірақ ол жерде енді ана өлім жазасын үкіметпен пара-пар болғандықтан сол жерге апарады алдымен. Содан кейін президент қол қою керек екен. Сол кезде жаңағы дәрігерлер өздерінше ешкімге білдіртпедік деп жүрген, ананы тиеп алып шыққан кезде Римнің көшесінде неше 100 000 адам шыққан көшеге. Ана тура ұрандатқанда, Камила, мыналар сені өлтірейін деп жатыр, тұр көзіңді аш, Камила, мыналар сені өлтірейін деп жатыр деп неше 100 000 адам өре тұрған кезде президенттің өзі ойбай, мен қол қоймаймын деп бас тартып қол қойылмай қайтадан орнына апарып, қанша жыл өмір сүреді ары қарай, сонша жыл қараңдар деп бұйрық сүреді. Ал бұл жаңағы бұл дүние мен ол дүниенің ортасында жатқан, мүмкін бері қарамауы да мүмкін адамды сөйтіп жатыр. Ал бізде қазір 100 000 бір адам емес, 100 000-дап, миллиондап тепсе темір үзетін жігіттерді, қыздарды апарып қана сол ұрып денсаулығын айырып немесе өлтіріп тастап жатса, мыңқ етпейміз. Бұл экономикамен, біліммен қатысы жоқ. Бұл кісілікпен қатысы, тек қана кісілік. Біз кісілігімізден айырылып қалдық. Сол менің айтайын дегенім. Бағанадан енді ел ордасы есебінде осы жерде нағыз зиялылар, нағыз қазақтың бетқұстары, қаймақтары осы ұлт мәселесіне келгенде ең алдымен кеуде керіп шығатын мықты қазақтың мықтылары осы Астанада, елордада деп жатсыздар. Осындай бола тұра не үшін осы Қытай қазақ мәселесінде осы Астананың төңірегінде кенже қалып қойды? Неге арызданушылар аз? Не үшін осы мәселе жақсы көтерілмей жатыр деп жатсыздар? Енді барлықтарыңызға келсем, бірақ және де бір нәрсені айтқым келеді. Осы жұмысқа қоян қолтық араласып, осы жұмыстың қыры мен сыры, мысалы қалай орналастыру, күнделікті қалай не істеу керек, ұсақ түйек істеріне дейін басқа тұрып ойлайтын болсақ, және бір фактор бар, ол бізде кадр жетіспейді. Тағы да біз бар күшімізді Алматыға, Алматыдағы бас кеңсеге, сол жерге шоғырландырдық. Содан кейін көбінесе елдің бәрі сол жерге баратын болды. Ал енді Астанаға кадр жетіспейді. Өнінген тоқтаусыз алға Талдықорған көлемі сияқты қайта-қайта ел аралау арқылы, халықты ояту арқылы, үндеу тастау арқылы, сондай көптеген жұмыстар, үгіт-насихаттар арқылы осы жақтарға да жалғасты істеуге болады деп ойлаймын. Сондықтан осы Астана төңірегіндегі мынау білімді, зиялы жастарды осы күреске қатысуға, бізге көмектесуге шақыру керек. Бүкіл елді аттанысқа келтіруге, әсіресе ел ордасы болғаннан кейін бір құрттай ғана жаңағы біздің недегі жаңағы үштөбенің өзінен бір күннің өзінде 100 адам жиналу деген мынау бір үлкен ел ордада бір 10 адамның әрең басының қосылуы бұл деген енді бұл ерекше жағдай. Сондықтан ендігі күшті осы Астана төңірегіне шоғырландыру керек. Тоқтаусыз кадрлерді, жастарды шақыру керек. Өйткені ол Қытайдағы геноцид ол тоқтаған жоқ.
тоқтағанның керісінше қазір халықараның назарын бұру үшін, мысалы, ол шығып жатқан қазіргі вирустың өзі, ол көптеген жақтан Қытайдың мамандары, Қытайдың сарапшылары айтады, ол вирустың өзін жаңағы неше түрлі қып жориды, мысалы, оны әзір нақты дәлелмен, фактымен өсек ретінде қаралып айтылмағанымен, ол жаңағы Қытайдың үлкен саясаты болды, неше жылдың алдында жоспарланған мына түркі халықтарын және мына жер мәселесі, бүкіл Орта Азиядағы мынау аз халықтардың жерін және өзінің Қытайдың өзінің ұзақ жылдарға жаңағы кәсіпорындарының ашылуына байланысты, өзінің халқының жан санының көп болуына байланысты өзінің байлықтарын құртып, енді басқа халықтардың жеріне қарай ауысуға ауыз салу үшін ол бір 5 жылдық, 10 жылдық емес, ол ұзақ жылдық жоспар болғандықтан бұл үлкен саясат. Бұның артында үлкен дүниелер тұрғандығын аңғартады. Сондықтан бұл кішкентай ғана бір тар көлемдегі әңгіме емес, бұл өте үлкен. Біз тіпті осыменен 20 жылымыз, 10 жылымыз өтіп кетуі мүмкін осы күреспенен. Болашақта біздің балаларымыз, біздің ұрпақтарымыз осы біз көрген қиыншылықты, біз көрген осындай мынау Қытайдың сөзін сөйлейтін және осы Қытайдың сөзін жақтайтын, осы Қытай экспансиясына қатысты барлық үлкенді кішілі ірілі ұсақты әңгімелерден аулақ болса екен, болашақта біздің керемет бір отанымыздың, еліміздің болашағы жарқырап, осы аңсаған арманына қазақтың жетсе екен деп ойлаймыз. Сол үшін жұмыс жасауға тиістіміз. Жаңағы құлашты кең сермеу керек те, алысты ойлауымыз керек, кең жоспарлауымыз керек деп ойлаймын. Сол үшін де Астана көлемінде жастарды, мамандарды және Астана көлемінде белсенділерді ерекше зор күшпенен ендігі қызметтің несін, жұмыстың соған аудару керек деп ойлаймын. Менің айтайын дегенім сол. Және қосымша енді Гүлжан өте дұрыс жақсы айтып кетті. Осы мына енді менің өзі жеке осы мен Астанаға жек үш рет келдік қой. Былтыр алдыңғы жылда, былтырда бұл мәселе көтеріліп жүр, көтерілді де береді. Енді біздің осы ата жұрт боп құрылғаннан бері осы Серікжан Біләш соңғы кездер танкі лақанмен жүр, кейде қалжыңдаймыз, көп ағайындарымыз айтады, сырттай қолдайды, ой керемет дейді, күндіз үндемейді, бәрі былай теріске көлеңке жағын көрсеткісі келеді. Ал түнде отырыстарда болсын, кезіккен қайбір қоғамдық орындарда болсын, өте керемет. Сендердің мына істеп жатқандарың Алла разы болсын, аман болыңдар, Серікжанға сәлем айтты. Сол жаңағы WhatsApp-тарда, ақпараттарда сол жаңағы ашық кейбір қарсы пікір беріп жүргендер былай бетпе-бет жаңағы кезіккенде өзінің разылығын білдіріп, арғы жүрегімен айтып жатады. Бұл нені білдіреді? Бізде осы сонау үш жылдан бергі ұстаным, біз ешқандай екі елдің арасына от жағушы арандашылар емеспіз. Серікжан Біләштің сонау бастан айтып келе жатқан бірінші принципі, нағыз ата жұрттың алға қойған мақсаты солай. Билікке және мемлекетіміздің заң саясатына ешқандай қарсылық, одан басқа жаңағы кейбір қоғамдық партияларменен, қоғамдық ұйымдарменен еш сорпасы қайнаса қосылмайтын, тек қана Қытайда қандас туыстарменен және өзінің құқығы тапталған адамдардың жаңа құқығын қорғау мақсатында оларға көмектесу, қоғамдық ақпарат тудыру және соны әлемдік деңгейде біреулер мойнын бұрып отырып қарайтындай дәрежеде дәлел фактіменен, өздерінің аузыменен және өздерінің қолымен жаздыру арқылы осыны дәлелдеп, осыны беру, бұны көріп те біліп жүр. Өкінішке орай сол барыстарда кейбір қытайшылдар деп айтайық, енді көзіміз жетпесе де, енді ол солай қарсы жазғаннан кейін, қарсы идея тудырғаннан кейін біздің енді олай айтпасымызға амал жоқ. Өйткені енді Қытай осы өзінің заңын бұзып жатқаннан кейін, оның сол заң қорғағаннан кейін біз оларды қытайшыл дейміз. Кейбір қытайшылдардың арамызда араға да кіріп алып, тіпті жақын қояма қолтық өзінің қасында қолтықтасып жүріп, арамды тұтуғанның себебіне кейбір белсенді, кейбір қоғам қайраткерлері, кейбір қоғамның алдында және өзіміздің мына атамекенге ел бастап
мына қарсы қоятын. Бір көрінбейтін жерден бір қарсылық тақырып қоятын, Серікжан Білашты қарсы қоятын, сол арқылы барлық істеп жатқан дүниені Серікжан Білаштан көргізетін дәрежеде осындай қаралауларды тудырудың нәтижесінде ата жұрт осындай бір соққыға, е болмаса Астана төңірегінде жалпы халыққа осындай бір ықпал туғызатын топтың Серікжанға қарсы шығуы, е болмаса ата жұртты үгіттемеуі, бір жеке мүддеге барып, жеке мүдде бір реніштен барып осындай жалпы көп халықты зиян тартқан үлкен қандастарымызды ұмытып қалды ма екен деген өзімнің ойым бар. Бұл жерде менің енді ақтап кететінім, аққа жақ деп мына Серікжан Біләш міне арамызда келе жатыр. Алладан тілейді, әр өзінің Алла дегенде тілегі көзінен жасы, қанды жасы ағып отырып, Аллам мен осы қиналған қазағымды құтқар деп тілейді. Оны өз көріп біліп жүрміз. Ал бұл бір ерекше бір жекпе-жекке шығып, жеке біреуменен ренжісіп, ал біреу мені жазыпты, ананы жазыпты, ренжісіп көрген жоқ. Осы жағына қарағанда одан кейін бұл жаңағы ой кім жазыпты, оны неге жазады дегендей бір сұрақтарды, е болмаса соны бір қуғызамаған нәтижесінде кейбір арандатушылар пайда, өз пайдасына асырып көп уақыттан, әсіресе соңғы бір екі жылдан бері араға іріткісу салу мақсатында осы ата жұрттың істеп жатқан ісінің жаңағы қандай бір нәтижелі болып жатса да нәтижесін көргісі келмейтін және көзін жұмғысы келетін, білсе де білмеске салынатын осындай идеяны ортаға қалыптастырды деп ойлаймын. Сондықтан мына кейбір нәрселерден сақ болу керек. Осы Дәукең сөзінен бір түйін шығайын деп тұрған сияқты. Дәукең айтқандай, жаңағы осы біздің ұлтшылдығымыз шынымен де қазір қарап отырсаңыз, бағанағы той томалақ па, соғым басы ма, жиналыс па, барсаңыз осы Қытай мәселесі өте көп көтеріледі. Соны айтатындар да көп. Бұл жерде ата жұрт осыны қозғап жатқанда көтеріп жатқаны туралы мойындайтындар өте көп. Қаралаушылар бар әрине, олар енді әрине болады. Ол тұлпар жүрген жерде де жаңағы топшақтардың да болатын заңдылық. Сонда бұл және де осыдан бойы шығады. Біздің қазақтың ұлтшылдығы, қазақтың ұлттық рухы отбасы ошақасынан аспай қалған. Жоғары жақтағы біздің оқыған саяси жаңағы элита, мынау ғалым ғұламаларымыз болса креслодан арбармайды отырған орнынан, ал ауыл аймағымыз болса шаймен соғым баса тек қана отбасы ошақ қасынан ары аса алмай отырмыз ау. Шама, сіздің сөзіңізден мен осыны түйіндеп отырмын. Солай болып отырған сияқты. Меке, сіз бірден айтқыңыз келіп отыр ғой. Енді бұрынғы кездегі зиялы қауым деп аталып кеткен сол зиялылар, ақындар, жазушылар, тағы да басқа сан түрлі енді аузында қырататындардың барлығы тура тәуелсіз Қазақстан кезінде ұлттың басына осындай қиын күй түскен кезде барлығының үнсіз қалуы енді ұлттың дәл қазіргі кезде қасіреті. Бұрынғы сол бодандықтан қалып алып қалған біздің бір сол қасіреттің бір ана несі болып тұр ғой, бізге сызы өтіп кеткен. Солай деп ойлаймын, ендігі зиялы қауымдар ұлт мүддесі жөнінде өзін бар мүддесін тастап осы ұлт үшін жүргендерді соларды зиялы дейміз ау. Өйткені ұлттың, мемлекеттің, елдің, жердің мүддесі деп жүргендерді ендігі зиялы қауым дегіміз келеді кей кезде. Өйткені сол зиялы қауымдардың жазып жатқаны көп, шамалы көп көрінбейді, айтып жатқаны көрінбейді. Тағы да осындай бір кішкентай бизнесмендер, кішкентай мына енді шаруамен жүрген адамдар осылар ғана көтеретін бір деңгейге түсіп тұрмыз. Сондықтан қазір енді осы зиялы кімдерді зиялы десек болады, енді осыған бір осыны талқылай кетейікші енді. Бұл жерде зиялы ма, зиянды ма дейтін ұғым шығады.
Жапон фашистері Қытайды жаулап алғанда Қытай халқына ең көп зиян салған, 100 мыңдап, миллиондап қырылуына түрткі болғандар сол Қытайдың зиянлары болды. Шанхай қаласын он шақты жаулаушы мемлекет жаулап алып, бір үлкен қаланың мына регионын, Англия мына регионын, Бельгия мына регионын, Франция мына регионын, Жапония жаулап алып, Жапонға тәуелді аумақ, Англияға тәуелді аумақ, Италияға тәуелді аумақ деп бір Шанхай қаласы телім болып кеткенде, сол жерде солардың бүкіл мүддесіне жүгіріп жүргендерде сол Қытайдың зиянлары болды. Енді жер бетінде ең алғаш сол жапондардың өзін португалдар жаулап алғанда, сол португалдардың дініне сеніп, солардың аудармашысы болып, солардың шіркеулерін Жапонияда тұрғызуға көмектескенде, біз сол Жапонияның мәдениетінен, ескі мәдениетінен тойып, мынау діні бөлек екен, мәдениеті бөлек екен деп сатылғанда сол Жапонның зиялысы болды. Кейін жапондардың ұлтшылдығы соншалық, португалдардың дініне сенген, не португалмен үйленген жапондардың қыздарымен қосып, үрім бұтағымен, тұқым жұрағатыменен португалдарды қынадай қырып, қуғанда қуып шықты. Сол Жапониядан қашып келген португалдар және олардың артынан ілесуші сатқын жапондар қазіргі Макауға кеп тоқтады. Макауды 99 жылы қытайлар қайтарып алып, 99 жылдан кейін манчжурлер португалға сатып бергеннен кейін сол қалың құранды қоспадан қазіргі маканиз дейтін халық қалыптасты. Маканиздердің түрі де Қытайға келмейді, өздері ақшыл, тіпті былай қарасаң біздің қазақтарға ұқсап қалады. Алғаш Макауға барғанда Гонконгтың қасында пароходпен 45 минут, былай тікұшақпен 15 минутта барамыз. Сол маканиздер туралы, сол маканиздердің қалыптасқан маканиз тілі де ең соңғы өлең жазған өз тілінде ақын туралы мен «Мың бір сапар» кітабымда жазғанмын. Сонда жапондар жат басқыншыға сатылған зиялы қауымды, олардың үрім бұтағы мен қосып, оған үйленген қыздарды тіпті үрім бұтағымен қуып жіберді. Сөйтіп ұлттық тазалығын сақтап қалды. Ал кейін 45-ші жылы жапон фашистері тізе бүккенде Қытайдың демократиялық республикасы, яғни қазіргі Тайвандағы Қытай үкіметі миллиондаған Қытай сатқындарын, ұлт сатқыны, яғни хан жан деген атпенен өлімге үкім етті. Сол кезде жапонның қуыршақ үкіметіне қызмет істегендерді өлімге үкім етті. Сөйтіп ұлттың мүддесін сатушылардың жазасы болатындығын ұрпаққа ұғындырды. Яғни өздерінің ұлттық тазалауы, тазалығын және ұлтыңды сатсаң жазаланасың деген ұғымды ұғындырды. Халқына ұғындырды. Ал енді кешегі Совет одағының өзі немістердің идеологиясына беріліп, сол немістермен астасып Совет одағынан құтылуды көксеген тұлғаларды немесе кейбір азшылық қауымдарды оңбай жазалады. Әрине біз Совет одағының жазалауын дұрыс деп құптамаймыз. Адамгершілікке, гуманитарлық тұрғыдан қара, адамдық құқық тұрғысынан қара, ол себебі Совет одағы да жаулаушы, жаңа немістер де жаулаушы болды. Бірақ мемлекеттік мүддеден, сол билеуші таптың мүддесінен қарағанда ол бәрібір сол топтың мүддесіне қарсы келушілер аяған жоқ. Енді осы тұрғыдан қарағанда біз кенесарыдан кейін қазақтың ұлтын сатушыларды біз қазақ болып өз алдымызға жазалай алдық па деген ұғым туады. Себебі қазіргі қазақтың бейшара қалпы мынау, қорадағы сиырын сату үшін ол кем дегенде қойнындағы қатынымен ақылдасады, бірақ ұлтын сату үшін ешкіммен ақылдаспайды да. Яғни қазақ үшін ұлтын сату қорадағы сиырын сатқаннан да жеңілге тоқтап кетті. Кем дегенде қатынынан рұқсат алып барып сиырын сататын бейшара, бірақ ұлтын сататын кезде ешкімнен ақыл сұрамайды. Себебі біз сатқындарымызды біз бірнеше ғасыр бойы жазалай алмай келе жатқан сатқындарымыз төрімізде тайраңдаған, сатқындарымызды зиялы деп мойындаған, ұлтын сатып, ұлттың мүддесіне қарсы жұмыс істейтіндерді, ұлттың өзіндігін құртатындарды, ұлттың өзіндік бояуының бәрін құртатындарды біз зиялы деп, әспет деп, және менде оқысам, тоқысам, сөйтіп осының деңгейіне жетіп, менде ұлтымды сата түссем, таптай түссем, намысын қорлай түссем, сөйтіп мен өз жағдайымды жасасам дейтін адамдарды біз интеллигенция деп қабылдап үйреніп қалдық. Солардың кітабын оқып, солардың шығармаларын жазып. Бірақ нағыз ұлтшылдар бізде билікке келе алмай отыр.
Және біз олардың бәрі біздің қарш. Кенесары өлді ма? Трагедия ма? Оспан Батыр өлді ма? Трагедия ма? Зұлқа Батыр өлді ме? Трагедия ма? Міне Зұлқаның немересі Қалман Қосшығыт отыр. Қалмандардың тұтас Түркияға, Еуропаға барғы трагедиялық тарих. Дұрыс па? Елден жерден қан жылап отырып, қанадай қырылып отырып, Тибет асып, үнді Пакистан, Кашмир басып, Түркияға барып паналау, сосын Түркия арқылы Еуропаға кету. Трагедия. Енді біз осы трагедиялардан әлі бір халыққа мәңгілік есте қалатындай бір сабақ бере алған жоқпыз. Күні кешегі 90-да қолғанға малынғандар жазаланды ма? Жазаланды. 90-да Совет одағы компартиясына қызмет істеп, соларды соттағандар, соларды өлім үкіметкендер жазаланды ма? Жоқ, жазаланды. Біз тарихқа не деп жауап береміз? Ендеше олар жазаланбаса, онда 90-лықтардың өлім үкіметілуі, атылуы, онда біз дұрыс деп қабылдап отырмыз ба? Яғни біз барлығына сүле соқтықпен қарап отырмыз да, сондықтан біздің ұлтымызда ұлт мәселесінде бізде жаңағы ұлттың құндылығы, ұлттың намысы қорадағы сиырдан төмен болып тұрған себебі сол. Енді мына бір талай нәрсе айтылды, мына жерде бірақ өте маңызды бір нәрсе айтылмай қалып бара жатыр. Мына бүкіл адамзат баласын, мына адамзат баласы өмір сүріп жатқан бес құрлықты түгелімен алаңдатып отырған мына Қытайда тараған жалпақ тілмен айтқанда оба, қазір ғылыми тілмен айтқанда коронавирус деген ауру. Бұны қазір мен көшеде кетіп бара жатсам немесе автобуста, бұлар біздің қазақтар бір біріне қалжың қылып айландырып алған. Біреу түшкіріп қалса, ойбай мына Қытайдан келді ма, ойбай мына Уханьнан келді ма деген сияқты айтты. Жоқ, ол қалжыңдайтын емес, ол қалжың емес. Біз оның, біздің халқымыз оның зардабын, алапат, апат, қаншалықты апат екенін мөлшерлемей отырған сияқты. Ал қысқа ғана қайырсақ, осы миллиард жарым Қытай дүниенің қожасы боламын деп талпынып отырған, ғылым техникадан дамыған, ақшасы молайған Қытай осы ауруға іштеме істей алмай, амалсыз дымығырып отыр қазір. Тек қана маска тағып, сақтану шаралары. Ауырған адамға больницада орын жоқ, беретін ақылы тек үйіңе бар шықпа деген ақыл беруден аспай отыр. Бас дәрменсіз, өте дәрменсіз күйде. Соның кесірінен қазір Қытайдың мен бірнеше күн алдында оқыған бойынша 80 неше қала, үлкен қалаларды айтамын. Оның ішінде Шанхай бар, Пекин бар, Гуанчжоу бар, Шэньчжэн бар. Бұлардың барлығы төртеуі де дүниедегі өте дамыған, мысалы Токио менен, Нью-Йорк менен, Лондон менен иқтіресетін қалалар. Бұларда жан саны 7-8 миллионнан 15-20 миллионға дейін баратын ірі қалалар, және бұлар Қытайдың экономикалық жан тамырлары, күре тамырлары. Осы қалаларға қазір карантин жарияланды. Бұл қандай үлкен апат екенін содан ақ біле беріңіз. Ал кеше, күні кеше ғана Қытайдың Коммунистік партиясының бас секретары Си Цзиньпин 10 шақты адамды қабылдап тұр. Ал ол сол 10 шақты адам Си Цзиньпиннің алдына барғанша қанша ретке тексеруден, медициналық тексеруден өтті, қанша дәрігердің алдынан өтті. Оны біз санын білмейміз әрине, бірақ ол қатаң тексерілгені анық. Соның өзінде де сол Си Цзиньпинмен кездескен адамдар және Си Цзиньпиннің өзі маска тағып алған. Осыдан ақ қарай беріңіз Қытайда жағдайдың қаншалықты күрделі екендігін. Сондықтан осы көршімізде, осы қасымыздағы Алп империяда біздің 1700 шақырым шекарамыз болатын Қытайда осындай алапат жағдай толып жатқан кезде бізде не істеліп жатыр және не істеу керек? Соны арғай жалғастырып отырсаң. Біріншісі, бұл ауру туралы өте көп ақпараттарды біз негізі тубасты аударып бастағанбыз. Бірақ мына Талдықорған сапарына байланысты бұл кешігіп қалды. Себебі біздің тіркелмеген нағыз аташуттың бір ғана міндеті бар. Ол Қытайдың осы фашистік концлагерінің фактісін бүкіл дүниеге жеткізу, факті жинау. Біз бейне бал арасы гүлден бал жиғаны, шырын жиғаны сияқты, біз халықтан факті жинап Қытайдың концлагерін ашу. Бірақ енді осы арыз жинау істеріміз саябырлай бере, арыз жинауды енді басқа жігіттердің мойнына жүктей отырып, біз енді осы коронавирус туралы Қытайдағы соңғы ақпараттарды күнбе-күн сағат па сағат аударып жеткізуге тырысамыз. Коронавирустың ең сұмдығы, бұл ауруда қазір спидтің характері бар болып тұр. Яғни бұл сұмдығы, бұл ауру өзінің көмескі
мерзімінде, яғни көмескі периоды кезінде, яғни ілестір бала жүруші адам, яғни оның әлі де көрнекі түрде ауру белгілері шықпаған адам, коронавирусты жұқтырған әлі көмескі периодтағы адам, бұл екінші адамға жұқтыра алады. Өзінен шықпай тұрып. Өзінде белгілер бар, бірақ ол ала жүруші. Әлі көрнекі белгілер шыққан жоқ. Бірақ ол сөйте жүре, спид ауру сияқты, яғни жетіс ауру сияқты, ағылшын тілінде айдыс дейді. Сол айдыс ауру сияқты, қытай тілінде айзыбрин дейді. Сол ауру сияқты көмескі белгісінің өзінде, яғни әлі ашыққа шықпаған периодының өзінде бұл басқа адамдарға жұқтыра алатын белгісі тұр. Тағы бұл аурудың сұмдығы, қол алысудан жұғады, ауадан жақын арада сөйлесуден жұғады, сол үшін маска тағады. Тіпті мамандар айтады, маска оны қорғамайды, керісінше үйіңе қайтып кеп сырттан келе сап қолыңды сабындап дезинфекциялап жу дейді, спирттеп жу дейді. Үшіншісі, дененің жұмсақ жаңағы жасушалар арқылы, яғни көздегі жасушалар арқылы тіке жұғады дейді, немесе жыртылған тері, зақымданған терілер арқылы жұғады дейді. Ал енді екі бастан жаңағы ине арқылы жұғу, қан, дене сұйықтығы арқылы жұғу сияқты белгілері ол ежелден бар. Мысалы, спидте тек дене сұйықтығы арқылы жұғады, сілекей сұйықтығы, жаңа сперма, немесе қан сияқты тікелей сұйықтығы арқылы жұғады, спид ауамен жұқпайды. Бірақ бұда спидтің жаңағы көмескі периодта жұғу қасиеттері бар. Енді батыс мамандары осыдан екі күн бұрын бұл коронавирустың құрамындағы мәлім бір структурасына қарап, ол табиғат дүниесінде өздігінен қалыптаспайды, бұл қолдан жасалған структура деп отыр. Енді бұны Америка ресми түрде тексеруге бағытталды. Егер коронавирустың шынында табиғат дүниесінде өздігінен қалыптасатын вирустық белгілерінің жоқ екендігі дәлелден, оның жаңағы структуралары қолдан жасалған лабораториялық негізде ғана жасалынатын дәлелденсе, онда Қытай билігі үлкен бас бәлеге қалды деген сөз. Сосын тағы бір нәрсе. Жаңағы осы коронавирусты деймін, барған сайын, қарқын алған сайын формасы өзгеріп, басқа енді дәрігерлер мына формасын анықтап келе жатқан кезде басқаша формаға ауысып кетеді деген бір несі бар. Иә, оны да айтып жатыр. Себебі бұл туралы қазір шетел ақпараты көп нәрсені білмей отырған себеп Қытай билігі ақпаратты құрсаулап отыр. Не өлілердің денесін бермейді, не ортақ мамандарды шақырып зерттеуге қарсы тұрады. Тіпті дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының бұл ауруға көмектесу мәселесінде тойтарып отыр. Қысқасы, өлген адамдардың ақпаратында барынша жасырып отыр. Қазіргі дейінгі өлгендердің ақпараты мысалы сағат санап өсіп келе жатыр. Бірақ Жапонның статистика мамандары бір заңдылықты байқаған. Үш күнде Қытай билігі жариялаған жұғымдалған адам мынша, өлген адам мынша, жұғымдалған адам мынша, өлген адам мынша деген үш күнгі ақпаратты салыстырады. Сөйтсе, жұғымдалған адамды өлген адамға бөлсе 3.3 шыққан. Екінші күнгі жұғымдалған адамды өлген адамға бөлсе 3.3 шыққан. Үшінші күнгісі де солай. Демек, бұл сан цифрдың бәрі кездейсоқтық па? Не үшін жұғымдалған адам мен өлген адамның жаңағы ара қатынасы бірдей болып тұрады? Яғни бұл қытайдық коммунистік номенклатуралық әкімшілдік әміршілдік бұйрық. Жұғымдалушы мен өлушінің процент өзгермесін деген бұйрық. Сөйтеді сан цифр қолдан жасалып отыр. Мысалы, әлеуметтік желіде әсіресе TikTok, WeChat, тағы басқа анау Қытайдағы интернет шектеліп отыр. Мысалы, YouTube шектелген, тек TikTok шектелмейді, WeChat шектелмейді. Бірақ YouTube, Facebook, Twitter бәрі шектелгенде қарамастан қытайлар VPN арқылы жаңа Қытайдың Қызылқорғанынан асып отырып шетел әлеуметтік желісіне салған ақпараттарға негізделгенде, қазір Пекин, Шанхай, Ухан қалатар өлі қала. Көшеде адам жоқ. Спутникпен көріп отыр. Көшеде адам жоқ. Бүкіл осыншама ірі қалатардың адам жоқ болуы. Осыдан 3 күн бұрын ағылшын тілді ақпаратта Қытайдың осы соңғы бір айдағы экономикалық өсуі 0-ға барған. 0. Енді деграцияға кетеді. Теріске кетеді. Ал ары қарай ол не болады? Ол ашаршылық. Ал ол ашаршылық болғанда қазірдің өзінде ол бізден ұнды талап алып кетіп жатыр. Осығанға дейін біздің ет өндірушілеріміз Қытайға ет экспорттай алмай, тіпті жоғарғы лауазымды кісілердің өзі ет экспорттай алмай мәселе болған, құжаттық мәселе. Енді етіміз жетпей жатыр. Ең қарапайымы Алматының іргесіндегі күртідегі шұбатқа дейін қалмай қалды. Қытай тіке тасып алып кетеді. Ал сонда ертең Қытай біздің осы қазіргі ұлттық қауіпсіздігіме керекті азық-түлікті тұтас Қытай алып кеткенде, біздің Қазақстанға алып аштық құрынбай ма? Ал сонда ол қандай? Мысалы, бізге қазір біздің қазір дәріханаларда
бетперде масканың өзі қалмай қалды. Жоқ. Ал оның барлығы Қытайға экспорт. Сонда ертең бізге ол керек емес пе? Ал бізде қытайлар көп баратын ресторандар әлі жабылған жоқ. Қытайлар көп баратын сауда орталықтары жабылған жоқ. Әлі ұшақтар тоқтатылды ма, тоқталмады ма? Шекара бетінде сауда жүріп жатыр деген хабар бар. Сонда бұның барлығы біздің Қазақстан қоғамына қаншалықты қауіп? Бұл туралы біздің мемлекет халқымызды әлі сауаттандырмай, жаңа өзің айтқандай, халық коронавирусты бір әзіл ретінде айтып отыр. Мысалы, бейресми деректе Ухан қаласындағы 18 өлі көрдейтін орталықтың 7 жұмыс істемей 11 жұмыс істеп отыр. Біз күніне 3000-нан артық адамды өртейміз дейді. Тәулігіне 2 сағат ұйықтаймыз кезектесіп. Бір адамды өртеуге 50 минут уақыт кетеді дейді. Ана әрбір жаңа сандықшаға адамды салып үстіне жанғыш заттарды құйып өртейміз. Ал сонда ол тағы мемлекеттік бейресми санақ. Ол тағы сондағы жұмыс істейтін аталмыш адамның телефон жаңағы арқылы сұраған сұрағына дауысын өзгертіп берген жауабы. Ал сонда күніне 3000-нан өлу қандай сұмдық? Ал енді бейресми анықталмаған деректерде жаңа ауыз басын тұмшалаған адамдар қолдарын автомат алып кәдімгі көмбегендерді жаңағы құрсаулауға көмбегендерді атып жатыр. Енді осының барлығын ойласақ бұл енді сұмдық ақпарат. Ал енді осы біздің мемлекеттік ақпарат құралдарында үгіт насихат мәселесінде біздің халқымызға толық жетпей отыр. Болмаса мейлі Қытайдың ресми ақпаратын, мейлі Батыстың ақпаратын біздің билік халыққа егер уағында жеткізіп отырғанда, мемлекеттік ақпарат құралдары жеткізіп отырғанда, халқымыз кем дегенде осы коронавирустың қаншалықты қауіпті екендігінен сауатты болар еді. Және бір сөзіңізде осы қолдан жасаған болуы мүмкін деп айтып кеттің. Күдік. Күдікті. Бұл енді күдік. Егер бұны кейбір мәліметтерге қарағанда, күмән күдіктерге қарағанда, ақпараттарға қарағанда Қытай өзі жасап отыр ма екен деген. Ол да мүмкін. Мүмкін деген бір жорамал бар. Егер солай болатын болса, Қытай жасап отырса, Қытайдың қазір экономикасы нөлге кетті. Енді минусқа кетеді. Ал ол осыдан не ұтады? Вирусты өзі жасап таратты. Экономикалық жағдай анау болды. Бұл жерде вирусты тарату бұл халықтың назарын басқаға аудару және өзінің айыбын жасыру. Мысалы, мына орманнан қарағай ұрлайтындар 1 гектар жердің қарағайын ұрлап болады да 10 гектар жерге өрт қояды. Сөйтіп орман өртенді деп жатады. Ол қайда? Шын мәнінде ол лауазымды тұлғалар ұйымдасқан қылмыстық топтар қарағайды, орманды ұрлайды. Әсіресе Африкадағы, Аустралиядағы ормандар неге өртенеді? Ол ормандардың көбі табиғи өрттен емес. Сол ұрылар, қарақшылар өте құнды орман ағаштарын кеседі, немесе жан жануарларды барынша жаңағы заңсыз түрде қырғындайды дағы пайдаға белшесінен батып, немесе жоғарыдан тексеру келгенде қылмыстар әшкерленген кезде тұтас орманға өрт қояды. Сөйтеді де жаңағы ұрлықтың ізін жасырады. Тура осы сияқты Қытай Америкамен болған сауда соғысында масқара болып жеңілді. Си Цзиньпиннің Қытай Компартиясы орталық политбюросының алдында абырой айрандай төгілді. Сауда соғысында Қытайдың экспорты күн санап кеміді, Американың жаңағы пайдасы күн санап артты. Себебі Америка Трамптың мезгілінде Қытайдың көп деген нәрсесі қаспай қалды. Біріншісі, Америкадан бұршақ және шошқа етін алмаймыз деді. Ең соңында бұршақты Америка Бразилияға сатып, Бразилиядан Қытай 3 есе бағаға сатып алуға мәжбүр болды. Шошқа етін Америка Бразилияға экспорттайды, немесе үшінші елге экспорттайды, Қытай тағы қымбатқа сатып алып отырды. Ал осы сияқты нәрселерден ең соңында Америкада не болды? Америка тарихындағы ең төменгі жұмыссыздық. Америка тарихындағы ең төменгі африкалықтар мен азиялықтардың жұмыссыздығы. Америка тарихындағы ең дамыған адамдардың барлығы жұмыспен қамтылған ең бір алтын дәуір Трамптың кезінде болды. Ал Қытай билігі өздерінің сатып алған Қытайға байланған магнаттардың қолы арқылы Трампқа импичмент жариялаймыз деп еді. Сол импичментке Қытайлар 100% үміт артты. Ойлады олар, Америкада тұратын американдық басылымдарды Қытайлар барып сатып алып отырды. Немесе Қытайға жұмыс істейтін компаниялар сатып алып отырды. Ол американдық компаниялар жаңа медиаларды күні бұрын сатып алған. Бірақ бұл компаниялардың жаңа нарық базары Қытайда болатын. Олар Қытайдан зор қаржы тауып отырған американдық компаниялар еді. Енді солар осы арқылы жаңағы бұршақ өндіретін ауыл шаруашылық
фирмадарын, немесе ет өнімдер өндіретін магнаттардың барлығын Трампқа қарсы қоямыз деп, Трамп импичмент жасаймыз деп, бірақ импичмент те тасталған болды. Сауда соғысында тасталған болды. Қытайдың экономикалық жаңағы қысымы күн санап артып келе жатты. Шыңжаңда бастаған жаңағы адамзатқа қарсы қылмысы күн санап бүкіл әлемге әшкерелі болды. Оны әшкерелеген осы отырған міне сіз бен біз. Сөйтіп Қытай саяси жағынан да банкрот болды, экономика жағынан да банкрот болды, имидж, бедел жағынан да банкрот болды. Әбден тасталқан болғанда Си Цзиньпинге енді тақты босату деген қысым кәдімгідей партияның орталық саяси бюросының өзінде қысым тұр. Ішкі жақтан да. Себебі ішкі жақтан да Си Цзиньпиннің жаңа қысым күшейген сонша ол өткенде 6-7 күн көрінбей кетті. Себебі 6-7 күн көрінбей кетті, ол Мао Цзэдунның ескі тактикасы, ескі айласы. Себебі Мао Цзэдун өзі жаңағы 40 жылға жоқ Қытайды билеген кезінде үнемі 5 күн 6 күн көрінбей тығылады. Сосын біреулер ауырды дейді, біреулер оқтыйды дейді, біреулер оған жаңағы біреулер оны жаңа мырза қамаққа тұтқындауға алыпты дейді. Сөйткен кезде Мао Цзэдунның шпиондары аңдып тұрады. Кіммен кім сыбырласты, кіммен кім бас қосты, мына кланмен ана клан одақтасты ма, анау пәленнің үйіне барып ана саяси өзіне бақталас көсемдер бар ғой, ізін басатын. Сол түгеннің үйіне барып сөйлесіпті. Осының барлығын Мао Цзэдун біліп отырады да, демек, меған күн туса осыдан келуі мүмкін деп әгілердің бәрін жазалап отыр. Мысалы, Мао Цзэдун өзімен бірге қан кешкен Пыңды Хуайды қалай өлтірді. Лю Шаочиді қалай сиыр қорада өлтірді. Өзімен бірге қан кешкен сондағы соғыста 28 жыл жаңағы қайыс белбеуді суға қайнатып соның сорпасын ішіп жүрген Жоржар жолдасының бәрін со өзі бір тұтас 99% өлтірді. Жалғыз ғана қасында алаяқ Чжун Лай Қытайдың премьер-министрі, Қытай ұлттық қауіпсіздік ұйымының бірінші құрушысы Чжун Лай ғана қалды. Түлкілігінен, арамдығынан қалды, қалғанының бәрі қырылып болды. Демек, Си Цзиньпиннің 6-7 күн көрінбей барып ашыққа шығуы да ол осы маған кім қарсы болуы мүмкін деген күдіктен шыққан Мао Цзэдунның тактикасын қайта пайдалану деп айтуға болады. Енді осы Қытай құлағалы тұр, немесе Қытай компартиясы құлағалы тұр, немесе Қытайда бір деформация болуы мүмкін. Қандай да бір өзгеріс болуы мүмкін. Біріншісі, Совет одағы сияқты тасталқан болуы мүмкін. Немесе компартия жаңа бір басшыны билікке әкелуі мүмкін. Кем дегенде қазіргі сойқан саясат өзгеруі мүмкін. Енді осыған біздің Қазақстан дайын ба? Осы мәселе. Осы мәселе бізді көбірек ойландырады. Жаңағы сөзімізді бірінші тақырыпқа қайта бұрайық. Неге Қытайдың қаупін біздің Қазақстан қоғамы сезінбейді? Неге бізде соншылық деңгейде бейғамдық? Неге соншылық деңгейде қамсыздық? Бізді сонда Құдайдан басқа кім қорғайды? Ал неге алдын ала дайындалмаймыз? Бұл қай ақылға, қай логикаға, қай саясаткерлікке сияды? Осы мәселені қарап отырсаң, Қазақта бір ескі мақал бар, үш күн аш қалғаннан 5 жыл ақыл сұрама дейді. Біз тарихты қарап отырсақ, анау Мұхтар Мағауин классиктің бір сөзі бар еді. Америкаға не үшін сол жергілікті үндістерді қынадай қырып, орнына Африкадан африкалық қара нәсілділерді алып келіп, ол жерде құл жасағанша сол жергілікті үндістерді қарумен, зеңбірекпен жеңді ғой, соларды неғып құл жасамады дейді. Мұхтар Мағауиннің сөзі. Оқушы кезінде. Сонда ұстазым былай жауап қайтарып еді дейді классик Мұхтар Мағауин. Білесіздер ғой Мұхтар Мағауин? Жақсы білемін. Енді сонда сол кісі айтады. Себебі сол жердің иесі үндіс дейді. Яғни үнділер, маялар, астектер, тағы бір тайпасы бар еді ғой. Солар. Осылар Америка құрлығының иесі дейді. Олар өзінің ата-бабасы өскен сол жерде ешқашан құл болмайды деген. Ол қырылып, таусылып кетсе таусылып кетеді, бірақ құл болмайды дейді. Ал біз ана Африкадан барып, жаңағы 10 бәле мың километр жолды басып, 2 ай бойы пароходта, жаңа іш аурудан, неше түрлі жұқпалы дерттен, теңізде соншама шығынданып отырып, неге қара нәсілдерді Африкаға алып келеді еуропалықтар дегенде, себебі ол жаттың жерінде мәңгі бақи өзін қожайын сезінбейді дейді. Ол айтқаныңа көніп дейді. Міне бұл Мұхтар Мағауиннің сөзі. Оның ұстазының сөзі Мұхтар Мағауиннің қаламы арқылы бізге жеткен. Ендеше біз осы өз жерімізде, біз осы жердің қожасымыз деп сезін алып тұрмыз ба? Өзге келімсекке шаңыраққа қара дегенді түсіндіре алып тұрмыз ба? Өз жерімізде өзімізді, өзіміз осы елдің иесі біз
жердің иесі біз деген сезім бізде неге жоқ? Көшеде көше сақшысы тұрады. Бір машина қызыл шырақтан бұзып жарып айдап келеді, сақшы қуып отырып тоқтатады. Мен премьер-министрмін дейді әлгі. Жүргізушісі бар. Премьер-министр болсаң қайтейін, сен көше тәртібін бұздың дейді. Сөйтсе анау тыңдамайды, кетеді. Ақпаратқа шығады. Бүкіл Италия ереуілге шығады. Премьер-министр қызметінен кетеді. Бізде осындай саяси мәдениет бар ма? Екіншісі. Осы тым ертеректе болған оқиға, қазір дәл есімде жоқ, батыс елдерінің біреуінде болды. Ираннан қашқан бір секта, бір культ ұйымы, жаңа батыс елдерінің біреуінде барып паналай деген. Ол секта жаңағы әйелдері туылғаннан беттерін бүркейді екен, есі ақылын жиғаннан. Көздерін ғана жылтыратып былай қояды. Енді олардың нанымында, солардың сол бала күннен көрген тәрбиесінде алда-жалда оның бетін жат еркек көріп қалса, бітті ол, сұрақсыз тозаққа кетеді екен. Олардың түсінігі солай екен. Енді бұл жерде олардың нанымының дұрыс-бұрыстығы туралы әңгіме болып жатқан жоқ. Мысалы, үндістер үшін сиыр құдай, мүмкін Африкадағы біреулер үшін піл құдай мысалы. Нанымның дұрыс-бұрыстығы туралы әңгіме болып жатқан жоқ. Енді осы сектаның қалың еркектеріне жаңағы ел босқын мәртебесін беріп, азаматтық беріп, құжатқа түсіреді, фотоға түсіреді, аттарын жазып, құжатын жазып, кәдімгі құжаттандырады. Саяси баспана береді. Бірақ әйелдерінің бірінші әйеліне келгенде ол бетін ашып фотоға түсірек десе көнбейді. Ал сол Еуропа елінің, жаңағы батыс елінің құжатында құжаттық суретте құлағы, беті көріну керек деген анық бап бар екен. Белгілеме. Енді не істеу керек? Жаңағы құжаттандырушы айтады: сен мына құжатқа бетіңді ашпасаң, мен заң бойынша сенің мына жылтыраған көзіңмен, бетіңе келген мына киіп алған паранжы матаңмен мен сені фотоға түсіре алмаймын дейді. Ал анау айтады, егер мен бетімді ашсам, тікеден тіке сұрақсыз тозаққа кетіп қаламын дейді. Екі жақ дау болады. Бұл дау, бұл мәселе ары қарай ақпаратқа кетеді. Енді қараңыз, жаңағы батыс елінде не болды деп ойлайсыз ғой? Біздің сана түйсігіміз бойынша сол елде 100 мыңдаған адам қайда қаңғыған сектаны бізге неге келдің деп ереуілге шығу мүмкін деп ойлаймыз ба? Жоқ. 100 мыңдаған адам ереуілге шыққан, бірақ ол үшін емес. Ол айтады, егер оның көрген тәрбиесі, оның нанымы солай болса, не үшін бір фото үшін оның нанымын таптаймыз? Егер ол шынында бетімді ашсам болды, тозаққа кірем деп сөйтіп жан ұшырып шырылдап қорқып тұрса, өзінің сенген нанымы бойынша, онда неге оның нанымына рұқсат бермейміз дейді. Сөйтіп жаңағы заңды өзгертіп, әгі жарықтықтарға көздерін, жылтыраған көзін ғана фотоға түсіріп, бетінің қалған жері жабулы құжат беруді қабылдатыпты. Осыны ойлап отырсаң, адамды құқық, өзінің ұлтының адамды құқығы емес, сол ұлты паналатып отырған бір келімсектің құқы. Ал енді осындай келімсектің құқына дейін паналатып отырған осындай бір керемет адамды құқық біздің халқымызға қаншалықты деңгейде сіңісті және орнады? Біз өзгені түгіл, біз өз құқымызды қорғай алмай отырмыз. Яғни біздің бейшаралық деңгейіміз осы деңгейде болып тұр. Сол үшін де мына жаңа Тубастағы тақырып Астана төңірегінде Қытайдан жаңағы пайда көретін Қытайдың бизнесмен жан бағып отырғандардың осы жақта жаңа көбірек болуына байланысты, олар осы жақта Қытайдан қорлық көрушілердің өзін сөйлеткізбей отыр. Менің енді өз түсінігімде солай. Үгіт насихаттың кемдігі, Қытайдан пайда көретіндердің үміті, біздің саяси санамыз қарынға тіке байланысты болып отыр. Ал енді Нұрғали, не айтасың бұған? Ал енді бүгін Астанаға келдік. Осы Қытайда қазақтардың басында лагерге көптеп қамалуы, соңынан аздап болса боранның беті қайтып, біраз адамдарын босап жоқ дегенмен әлде де көптеген адамдардың сол жақта келе алмауы, паспорттарын ала алмауы, отбасына, жанұясына, туыс туғанына апарып келе алмауы да бұл үлкен құқық бұзушылық болып есептеледі. Енді бір нақты бір мәселе ол жақта мынау ауылдан келген адамдардың көбіндегі жер мәселесі. Жер мәселесі ол енді бұрын дегенде туыс туғаны жалпы қандастарының бас амандығын ойлаған халық оны екінші орынға қойды. Бірінші адам аман қалсын сосын деп. Енді міне бұл да үлкен маңызды мәселе, өйткені ол жерде тарихи туып өскен жері
Екінші ол жерде оны заңды түрде сол мемлекеттің негізгі заңы бойынша 50 жылға 30 жылға жалғалған. Оның көбісі 97 жылы, 1997 жылы жалғалған, әлі мерзімі біткен жоқ. Енді осыны кейін мемлекеттік біртұтас жайылым тынықтыру деген саясат арқылы төлемақы берілген шаруаларға. Бір оның кейін егістік жерін жаңағы жергілікті тұрғындарға туыс туғанына ямынсы көршісіне арендаға беріп кеткен, жалға беріп кеткен. Сол қақыларын ала алмай отыр. Бұл енді әр районда әртүрлі. Дегенмен жалпы сол жақтан келген қандастарымыздың басының бәрінде бар мәселе. Бұны енді басында кейбір адамдардың көзқарасы екі түрлі болды. Жоқ, ол біз көшіп кеттік, бірден ол бермейді деді. Екіншісі, біз кетіп қалдық, қойшы енді соны жазғана бір нәрсені не істейміз? Үш жыл аман болар, кейін жеріміз бар, отанымыз бар, келдік қой, сол нәрсені біз енді бетімізді сүріп соны сұрамай ақ қояйықшы деген әңгіме болды. Бірақ бұл жалпы беттік мәселе. Үндемей білмей тұрған адамдардың басында бұл үлкен қомақты сома тұр. Кешелі бері мына үштөбеде арызданған кісілердің қағаздарын толықтап қайтадан қарап шыққанымызда кейбір кісілердің осы 10 жыл бойы алмаған жайылым егістік жерін 100 мың долларға жетіп қойған. 97 мың доллар жайылымды санап көріп шықтым, ауызекі сөйлесіп телефонда. Мысалы, осы мәселе менің өзімде де бар, ағайын туысқандармен кесептесем, бізде де біраз сома бар екен мысалы. Енді біз беретін шығар, кеңіп қалатын шығар деген немен отырғанын білмеймін мысалы. Сол жерде құжаттарымызды жаңағы жергілікті өзіміздің таныс білістерге беріп қойып, содан реттеп беретін шығар. Енді жоқ жылдан бері ол мәселе байланыс, қарым қатынас, телефон бәрі үзіліп қалды. Сол себепті қозғалған жоқ. Енді бұны қозғау керек, сұрастыру керек міндетті түрде. Ол Қытай мемлекетінің үлкен заңында өзгеріс болған жоқ. Ол кезіндегі шаруалар сол кездегі не бойынша әлі несін алып отыр тұрғылықты жердегілер. Кешеден берген құжатқа қарасақ, берген факты бойынша кейбір кісілер 2018 жылға дейін алып келген. Кейбір кісілер 2013-тен бастап ала алмаған. Бұл нені түсіреді? Бұл жергілікті орындардың әрі атқарушы биліктің әртүрлі екендігін. Мысалы, облыс бойынша, аудан бойынша атқарып отырған жергілікті саясат басқаша. Мемлекет біртұтас заң шығарған жоқ. Шетелге кеткендердің өз жердегі жерін тұрақты мүлкін қайтарып алынсын деген ешқандай заң түсім өзгертіс енген жоқ. Сол үшін бұл үлкен мәселе, бұған жалып беттік қалқаралық деңгейде заңды түрде бұған шағымданып, беріле ме, берілмейме, берілсе тұтас берілсін, берілмесе бермесін. Осыған тұрақтау керек. Енді халықаралық заң бойынша ол жер көп халыққа 50 жылға берілді ғой. Иә, 50 жылға берілді. 50 жылға берілді, тіпті сол жайылым көліктерін біз оқыдық. Бұл жерді ешқандай мекеменің немесе жекенің ешқандай бұл жайылым қыстық, қыстаулық, көктеулік, жайлау, күзеу төртеу ғой. Және шаппалық жер деген бар, аграрлық жер деген бар. Бұл сіздің жеке меншігіңіз, бұл құжатты ешқандай мекеменің немесе жекенің алуына болмайды деп жазып қойған сыртында. Қытай тілінде, қазақ тілінде. Ал енді бұл жер жеке меншік Қытай заңы бойынша және халықаралық заң бойынша құрылды. Ендіше оның 50 жылдық мерзімі біткенге дейін, 2047-2048-ге дейін ол жерлер сол құжат иесінің меншігі. Енді Қытай билігі оны көбіне 2010 жылдан бастап жайлауларды тынықтырамыз деген атпен қоршап алды. Яғни сенің пайдалануға тыйым салды. Бұл әсілі сенің меншігің еді. Сенің пайдалануға тыйым салды. Не өзің мал баға алмайсың, немесе жалға беріп қойғасың біреуге. Біреуге мал бақтыра алмайсың. Яғни жалға беріп, жалақысын қызығын көріп отырғасың. Ол деген сөз сенің үйің, бала шағаңды асырап отырған үйіңе Қытай келді де, үйің тозып кетіпті, үйіңді тынықтырамыз деп сені қуып шықты. Енді саған үй жалдауға ақша беру керек. Немесе үйді саған қайтарып беру керек. Тура сол сияқты, сен жайлау, қыстау, көктеу, күзеу арқылы жан бағып отырсың. Нем жалға беріп, не шөбін сатып жан бағып отырсың. Енді саған не сол жайлауды, қыстау, көктеу, күзеуін пайдалануға қайтарып беру керек, қайтарып бермесе төлемақысын төлеу керек. Себебі бұл сенің меншігің. Тіптен де жазылып тұр екен ғой, жаңағы қайтыс болған адамдардың да жерін қайтарып алмайды. Сол берген мерзім таусылғанша деп. Болғанға дейін. Енді қандастар, сөзіміздің түйіні
Елорда көлеміндегі елді мекендегілер, орталық Қазақстан және солтүстік Қазақстан, батыс Қазақстан өңіріндегі Қытайдан көшіп келген қандастар, сіздердің бастарыңызда қандай да бір Қытайдан зардап шеккен ахуал болатын болса, ата жұртқа арыздарыңыздар. Яғни арыздану арқылы мәселенің шешілуін күтіңіздер. Шешілмеген жағдайда ол тарихқа қалып келер ұрпаққа біз тарихты Қытайдың тарихын жазып қалдырған есебінде боламыз. Сондықтан сіздерге Астана қаласындағы бөлімше біздің сығанақ 54А деп жазсаңыздар да шығады, немесе Чикат Замзам деп келіп нағыз ата жұрт еріктілерінің Астана бөлімшесіне келіп арыздарыңызды беріңіздер. Және де Астана қаласында көлеміндегі біздің ата жұртқа көмектесемін деушілер, IT саласында білімі барлар, немесе компьютерде жұмыс жасай алатындар келіп көмектесіңіздер. Сіздерге еңбектеріңізге қарай сіздер компьютермен толық қанды жазба және басқа да видео жұмыстарын жүргізушілерге лайықты мөлшерде келіп кету және лайықты мөлшерде тиын тебендеріңізді төлейміз. Бізге команда болып жұмыс істейміз деушілерге есігіміз қашанда ашық. Біз еріктілеріміз, волонтерларымыз, еріктілер келіп қосылып ұлт мүддесі үшін Қытайдағы Қазақтың мәселесі ғана емес, бұл күллі жер бетіндегі Қазақтың мәселесі деп ойлайтындар келіп бізге жәрдемдесіп көмектесемін деушілер келіңіздер, есігіміз ашық. Және де кімде-кім лагерден шыққан немесе Қытайдан зардап шеккен туыс туғандарыңыз бар болса, келіп арыз беруге насихаттаңыздар. Біздің телефон нөміріміз осы YouTube каналының соңында жазылып тұрғандағыдай. Немесе біздің мына арт жақтағы осында баннеріміздегі жазылып тұрғандағыдай хабарласыңыздар. Рахмет барлықтарыңызға.